Послесоветский поиск истины. Осындай атаумен профессор әлеметтану ғылымдарының докторы қостанайлық қаламгер Сергей Харченконың жаңа кітабы жарық көрді. Жинақта негізінен тілшінің саяси тақырыптағы сұхбаттары топтастырылған. Вот читаю. Кітаптың құрылымына келсек, ретіне қарай бірнеше тарауға бөлінген. Кіріспесіне кеңестік кезеңнің соңғы кездеріндегі қол жазбалары қойылған. Кітаптың негізгі экспозициясы екінші тараудан басталады. Кітаптағы оқиғаның өрбі үшін үнемі белгілі бір проблема қозғалуға барып, соның түйінін шешіп, күрмеуін ағытуға жет. Қостанайлық қаламгер екінші тарауында кейбір мәселелерде бұрмалаушылықтар мен қате ақпараттардың тарағанына күйініп, ақиқатын ашуға бел болған. Журналистика – это особый вид творческой общественно-политической деятельности. Әрбір кәсіптен өз мамандығы болатыны секілді, журналистик мамандық та өз саласы бойынша пайда болған. Журналист басқаға ұқсамайтын, өзгелерден айырмашылығы бар мамандық. Журналист пен заң орындары, үкімет және басқа ұйымдар тығыз байланыста жұмыс істеп, есептесіп отырады. Ол өз жеке мүддесі үшін жұмыс істемей, халық пен елдің қамы үшін жұмыс істейтіндіктен, оны заң орындары да үкімет те қорғауға, қолдауға міндетті. Журналистің еңбегі халықтың көз алдында. Сондықтан бұл еңбекті жазу маған оңай келген жоқ. Айта кетейік, кітап таралымы 2000 дана. Қаламгер өз кітабында архивтік, эпистолярлық құжаттар мен артефактілерді, эпиграфикалық, этнографиялық деректерді, қолхаттарды, дәлелді дәйектер мен мол мұрағат қорларын шебер қолдана білген. Тіпті кейбір заттардың сақталған көлем чегінде жөнімен жолына қарай күшейіліп, хронологиялық тәртіппен сілтемесін келтірген. Ендеше ашық сипатталған кітап бірден жұртшылықтың назарына ілігіп, оқырманды бауырабалар елеулі еңбекке айналатыны сөзсіз. Гүлжан Жеңіс, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.